Assalamu alaikum kazak eli. Евразия бірінші арнасында басты жаңалықтар, ақпараттардың айтаманы ғалым Кәлмен. Әуелі әлқиссасынан бастайын. Поезда көз жұмған баланың анасы ұлының тамақтан уланбағанын айтты. Понимаю, бывает всякое. С каждым может это случиться. Лагерге бара жатқанда дем үзілген жасөспірімнің өлімі сонда неден болған? Қайғыдан қан жұтқан әйел ел білмейтін деректі жариялады. Бір бөлмеде 19 бала, бәріне ортақ бір туалет. Лагерь емес, концлагерь сияқты. Мені состояниесі, қолдары. Мені, нау, совет үкіметінен қалған домиктар ғой. Ужас. Алматы облысындағы мына жазғы демалыс орнына бюджеттен 130 миллион теңге бөлініпті. Мемлекет салса миллиардтар кетермеді. Алматыдағы саяжай жұрты әкім уәдеткен көпірді күте-күте ақыры өздері тұрғызып алды. Айналып жүрміз ғой мына арғы жолмен. Шаршап өлетін болдық. Бір сағаттық жол былай қарай. Қарапайым халық оған небәрі 100-ақ мың теңге жұмсапты. Бірақ бұл құрылыстың қауіпсіздігі қалай? Тұңғыш президенттің ең алғашқы көлігі сатылымға шықты. Брондалған Мерседесті сайтқа тараздық азамат қойыпты. Дәл осындай машина Грузияның бұрынғы президентін гранатомет оғынан аман алып қалған. Ал Путиннің осыған ұқсас көлігі 1 миллион 300 мың еуроға сатылған екен. Ешкімге кінә тақпаймын. Ресейдің Железноводск қаласындағы Қазақстан геологы шипажайына қарасты лагерге бара жатып, поезда қайтыс болған жасөспірімнің анасы ел арасында тараған тамақтан уланды деген қауесетті жоққа шығарды. Оның айтуынша, ұлы кішкентай кезінен ауырған екен, тамырлары жарылып кете беретін болған. Қайғылы оқиға күні де сондай жағдай қайталаныпты. Осы деректерді алға тартқан Тамара Цаплина баласының өліміне ешкімді кінәламайтынын жеткізді. Әрі қол ұшын созған жандарға аналық алғысын айтты. Естеріңізге сала кетейін, апта басында 13 жастағы бала бір топ қатарласымен лагерге кетіп бара жатып, жолда көз жұмған еді. Нет, это не было отравление. Ешқандай астан улану болған жоқ. Барлық жерде осылай жазып жатыр. Олым кішкентайынан ауыратын, оның кеудесіндегі тамырлары жарылып кеткен. Облыс әкіміне және барша көмектескен жандарға алғысымды білдіремін. Мен ешкімге кінә тақпаймын. Жазасын өтеп жүріп, 8 жастағы қызды зорлаған педофил жазаланбайтын болды. Өйткені оның ақыл-есі дұрыс емес екен. Петропавлдағы жағастатар жағдайдан соң мамандандырылған ауданаралық сот осындай шешім шығарыпты. Бұл оқиға былтыр 13 шілде күні болған. 27 жастағы ер адам қаршадай бүлдіршінге білгенін істеген. Қылмыскер 2004 жылдан бері психиатриялық ауруханада есепте тұрады екен. Тіпті бірнеше рет сотта алыпты. Ал 2021 жылдың желтоқсанында Альшанка ауылындағы қауіпсіздігі төмен мекемеге ауыстырылған. Кішкентай қызды жазасын өтеп жүрген кезде зорлаған. Сот медициналық сараптама кешен түрде жүргізіліп, Мальченко біраз уақыт бақылауда болды. Қылмысқа барған уақытында есінің дұрыс болмаған анықталды. Сондықтан да қылмыстық жауаптылықтан босатылып отыр. Бірақ психиатриялық стационарда мәжбүрлеп емдеу түріндегі медициналық сипаттағы шара қолданылады. Сатушыны боқтап, қайшымен қорқытып, қолындағы гүл шоғын тартып алды. Шымкенттегі гүл сататын дүкенде болған оқиғаның видеосы әлеуметтік желіге тарап жатыр. Видеоға зер салсаңыз, еңгезердей үш жігіттің сатушыларға ентелеп тұрғанын байқауға болады. Аузынан ағыт кіріп көгі шыққан біреуі тіпті үстелдегі қайшын ала салып, гүл сатушыларға тап берген. Күш көрсетіп, қолдарындағы гүлді тартып алған соң дүңгіршектің дәл алдына дәрет сындырып кетіпті. Алайда жәбір көрген тарап ешқандай ар жазбады, ал полицейлер бұзақының кім екенін анықтады. Полицейлер гүл сатушы мен ер адамды тұран аудандық полиция басқармасына жеткізді. Өз кезегінде гүл сатушы арыз жазудан бас тартты. Осыған қарамастан сатып алушыға қатысты Қазақстан Республикасының әкімшілік кодексінің 434 бабына сәйкес хаттама толтырылды. Алдағы уақытта материал сотқа жіберіледі. Алматы тауларынан ер адамның денесі табылды. Бірнеше күннен бері тынбай іздеу құтқару жұмыстарын жүргізген құтқарушылар марқұм 5 тамыз күні хабарсыз кеткен ресейлік турист болуы мүмкін деп отыр. Қазіргі таңда оның нысыпсы анықталып жатыр. Айта кетейін, Теріскейден келген 39 жастағы турист бұдан 4 күн бұрын тауға кетіп, сол күйі оралмаған еді. Мамандар осы оқиғадан соң қазақстандықтарға кеңес берді.
Төтенше жағдайлар министрлігі тауға жалғыз шықпауды ұсынады. Туыстарыңызға баратын бағытыңыз бен шамамен қайтып оралатын уақытыңыз туралы ескертіңіздер. Ашық түстік киім киіңіздер. Өзіңізбен бірге өңірдің картасын, компасты, GPS навигаторын, байланыс құралдарын, алғашқы көмек жинағын алыңыздар. Өскеменде ер адамды қала сыртына апарып, қарумен қорқытқандар ұсталды. Олар осы шаһардың 20-ның бел ортасындағы тепсе темір үзетін тұрғындары болып шықты. Қаскөйлер жәбірленушіні сауда орталығында жүрген жерінде ұрлап әкеткен. Оңаша шығарып алған соң қымбат ұялы телефонын, 800 000 теңгесін және автокөлігін тартып алыпты. Сөйтіп дым болмағандай тайраңдап жүргендерді полицейлер ұлттық ұланмен бірлесіп қолға түсірді. Көліктерінен 4 дана шолақ қосауыз мылтық пен оқ-дәрілер тәркіленді. Адам ұрлап попсалаған күдіктілер қамауда отыр. Алматы облысында әкім салмаған көпірді халық өзі салып алды 100 мың теңгеге. Егер мемлекеттің ақшасына шенеуніктер салса, миллиондар, бәлкім миллиардтар да кетіп қалар ма еді? Еңбекші Қазақ ауданының әкімдігі ел жұрттың өтінішін пысқырмаса керек, Аса өзенінің арғы бетінде өркениеттен ажырап қалған ағайын атқамінерлерден әбден күдер үзді ме, өздері кіріскен. Бірақ ол көпірдің қауіпсіздігі бөлек әңгіме. Өз бетінше көпір салып алған Азат ауылының тұрғындары. 5000-ға жуық халқы бар елді мекеннің тыныс тіршілігі бергі бетте ғана бітпейді. Ауданға бару керек қой. Ал араны ағысы қатты өзен кесіп өтеді. Тіке барар жол жоқ. Өтейін десе көпір жоқ. Анығында жоқ еді. Әкімдіктегілерден күдер үзген тұрғындар ақша бірігіп 100 000 теңгеге амалдап өткел салып алған. Мына жақтағы мектепте 150-дей бала оқиды. Қалаға барып оқиды, студенттер бар. Жұмысқа ған неше түрлі адамдар бар. Әнеу ағызып кетті селде. Мінекей қолдан келген өзіміз жабылып істеп алдық. Жоқтан бар. Бірақ жаңбыр жауып ағыс күшейсе, бұл өткелді де ағызбай кете ме деп алаңдайды тұрғындар. Оның үстіне қауіпсіздік мәселесі тағы бар. Амалдап салып қойған көпірден өтуге жүрексінген жұрт айналма жолмен жүруге мәжбүр. Ол үшін сағаттап, жаяу аяңдайсың дейді. Енді мына көпір салса балашаға мына жол жақын, бізге анаяқтан айналма емес. Мысалы, балдарымызды біз аздан кеше қарауылдап, мына суға да анада батып кетеміз деп, мысалы, қарауылдап. Немерелеріміз ғой, енді балдарымыз өтеді ғой, былай қалада істейді бәрі. Сонда істейтіндер стройка, ақырам. Қауіпсіздік мәселесін қоғамдық көліктер арқылы да шешуге болатын еттейді ауыл халқы. Алайда елді мекенге келіп кететін 5-ші маршрут ауылды түгел қамти алмайтын көрінеді. Оқушыларға жеке автобус қарастырылмаған. Ал әкімдік жуық арада жаңа көпірдің құрылысын бастаймыз деп уәде беріп отыр. Бұл көпірдің қалпына келтіру жұмыстарына сметалық жобалар жасалынды. Қазіргі таңда бюджеттік өтінім берілді. Судың деңгейі төмендеген уақытында көпір қалпына келтіру жұмыстары жасалады, басталады. Әкімдік 30 миллион теңгеге көпір саламыз деп жоспарлап отыр екен. Алайда жоба-жоспар мәслихаттың мақұлдауынан өтуі тиіс. Ал әзірге жауаптылар ауыл халқына көпірден абайлап өтіңіздер деп қана кеңес бере алады. Мұхтар Өміртай, Еуразия, 1-ші арнасы. Шудан шығып Меркіге не Мойынқұмға барар болсаңыз, бағытыңызға ертерек қамданғаныңыз жөн, әйтпесе күткен елдің көңілін күпті қыласыз. Өйткені шудың шұрық тесік жолдары жеткізбейді. Жүргізушілердің жанын шүберекке түйгізген темір тұлпардың бәрін СТО-ға кіргізген сол өңірдің трассасы қашан көрсең жөнделіп жатады, бірақ жөнделіп бітпейді. Не Жамбыл облысындағы шенеуніктер ақша жейді, не шудың топырағы асфальт жейді, басқа не болуы мүмкін. 20 жылдан бері рөлде отырған әріптесім жолдың азабын бір кісідей біледі, сол айтып берсін. Ешқандай качество жоқ жолда, ешқандай сапа жоқ, салдарынан көлік сынбақтырмақ бәленбай авария болып отыр. Сынған бер жақ. Иә, Меркі жолында мейлінше қуансаңыз, шуға жеткенде шүкір деңіз. Өйткені ошақ орнындай шұңқырынан орғып өтіп апатқа түспей, аман жетудің өзі олжа. Жүргізушілер доңғалақтың айналғанынан тежегішті басқанымыз көп деп күйінеді. Маскировка жол жөнделді деген атақ, бірақ қазір білесіңдер, запчастың өте қымбат, баллон қымбат, халықтың жағдайы өте төмен. Халыққа обал. Халық ешқандай айтты-айтты орындалмайды ешнәрсе. Жылда жол тауқыметін тартатын тұрғындар жергілікті билік мұңымызға құлақ асар емес дейді. Ал ойдым-ойдым жолдардан тозатын көліктер жөнде орталығынан шықпайтын болыпты. Ол бала кезімізде де осы жол болатын. Оқу бітіргеннен кейін де осы жол. Аға жамап жасақ қояды. Ол қайтадан құриды. Сапасы жоқ қой, былайша келгенде. Машинаның қадақтары жарамайды ғой. Сынады ғой бәрі.
Kimge ayta beresin onu? Kim tıңдайды onu? Al audan әкімі шудың сыртымен Бурылбайтал бағытына алып баратын айналма жолдың құрылысы аяқталуға жақын деді. Бірақ ендігі жылдың еншісінде екен. Тек қана екі орта қалып отыр. 86 километр меркі мен шудың ортасы. Қазір енді негізгі сенсин жұмыс істеп отыр. Енді соның субмердігері Арсика Строй Инвест деген мекеме Тараз қаласынан. Сол кісі 31 километрді жөндеу жұмыстарын жүргізіп отыр. Келесі жылы аяқталады. Ал алда жаңбырлы маусымның жақындығын ескерсек, жол жөндеу жұмыстарына кедергі келтіретіні тағы бар. Сондықтан жауар күнмен жанталасып, жауыр болған жолдың жыры келер жылы уақытылы бітсе игі. Санат Нұрбай, Еуразия, бірінші арнасы Жамбыл облысынан. Зерлетіп қойды. Ақтөбеде екі аяғынан айырылған азамат құжатын еңбектеп жүріп әрең рәсімдеген. 45 жастағы Вячеслав Свинцицкий екінші топ мүгедегі. Интернатқа орналасу үшін халыққа қызмет көрсету орталығына құжаттарын тапсыруға жет бопты. Кедергінің бәрі ғимараттың табалдырғынан басталған. Арбасымен жоғары қабатқа көтерілейін десе, мекемедегілер ғимараттың лифтісі бұзылып қалғанын айтады. Амалсыздан екінші қабатқа еңбектеп шыққан. Жанында дем беріп көмектесетін адамдар шаруасын бітірместен үйлеріне кері қайтуға мәжбүр. Вячеслав Синцицкий күнделікті өмірде мұндай кедергілерге жиі тап болады. Көптеген ғимаратта пандус бар деген аты ғана, көбісінде арбамен қозғалу өте қиын, шыға алмайсыз. Первый раз я приезжал, удостоверение надо было поменять. Бірінші рет жеке куәлігімді алмастыруға келдім. Ол кезде лифт істемегендіктен еңбектеп шықтым. Содан соң түбірдегі әкелуге келдім. Сол баяғы жартас. Үшінші рет тұрғылықты жерім бойынша анықтама алмақ болдым. Ештеңе де өзгермеген. Ал кеше бас сұққанымда лифті әлі қоспапты. Қашанғы шыдауға болады? Естейтін мемлекет осы маңайдан өтіп бара жатқан сияқты. Бір қызығы, Вячеслав Свинцицкийдің жанайқайы тиісті органдарға жеткен сыңайлы. Халыққа қызмет көрсету орталығының өткен жылдың қазанынан бері жұмыс істемей тұрған лифтісі кеше кешкілік бір мезетте іске қосылды. Көмек қажет адам қоңырауды басса, қызметкер шығып лифтке отырғызады. Жеделсатының ақауы орын алған болатын, қауіпсіздік ережелеріне байланысты бұл жеделсатымен қолдану тыйым салынды. Оның орнына шынжырлы лифт орнаттық. Бұл аралықта біз бюджетке белгілі бір қаражатты салынған болатын, дәл қазір жеделсаты жұмыс жасап тұр. Енді ешқандай апат болмайды. Мемлекет басшысына берген есебінде премьер-министрдің бірінші орынбасары осылай деді. Роман Склярдың сөзінше, былтыр апатты үйге түсіп, қақаған аязда жүздеген тұрғынды жылусыз қалдырған екі бастұздағы жылу электр орталығы қысқа толықтай дайын. Ол үшін үкімет резервінен 7,5 миллиард теңге жұмсалған. Қазір Қасым Жомарт Тоқаев Павлодар облысында жүр. Президент жұмыс сапарын алдымен қаладағы қазандықтардың жөндеу жұмыстарымен танысудан бастады. Мемлекет басшысы шенеуніктерге былтырғы жағдай қайталанбауы тиіс деп тапсырма берді. Оқулықтар болса, біз тиісті шешімдерді қабылдаймыз. Мен жаңа ғана айттым, осындай жағдай өткен қыста болып жатқан жағдайды міндетті түрде қайталанбау керек. Қалаларымыздың тұрғындары шыдамдықты, сабырлықты танытып отыр, бірақ дегенмен шет болу керек қой. Сондықтан әкімдерге осындай тапсырма беріп отырмын. Сондай ақ мемлекет басшысы екібастұз тұрғындарымен кездесіп, апат салдарын жою көзінде азаматтық белсенділік көрсетіп, қиын қыстау жағдайда шыдамдылық танытқан үшін жиналғандарға алғыс айтты. Бұдан бөлек Қасым Жомарт Тоқаев 42-те болатын жолдауын тілге тиек етіп, еліміз жаңа экономикалық модельге көшетінін мәлімдеді. Үкімет соңғы кездер қат болып кеткен АИ-95 маркалы бензиннің тапшылығында жуық арада толықтай шешеді екен. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің мәліметінше, тамыз айында ішкі нарыққа 370 мың тоннаға жуық бензин жеткізіледі. Ал тамыз басталғалы, яғни бір аптада соның 102 тоннадан астамы мұнай өңдеу зауыттарынан аймақтарға тасымалданыпты. Сондай қазір жанармай құйылған 1047 цистерна жолда келе жатыр екен. Соның 341-інде АИ-95 маркалы жағармай бар. Бұл мөлшер ішкі сұранысты толық қамтуға жетеді дейді мамандар. Бірақ ертеңнен бастап Алматыда жолақы 20 теңгеге қымбаттайды. Бұл жөнінде қала әкімінің орынбасары Асқар Әмірин мәлімдеді. Мәслихаттың 7-ші сессиясында жаңа тарифтер бекітілді. Оның айтуынша енді қоғамдық көлікте жолақыны оңай картасымен төлесеңіз
100 теңге болот, ал колма-кол акча менен 2 эсе кымбат. Әмриннин сөзүнө жүгүнсөк, Алматыда жол жүрүү тарифи 11 жылдан бери өзгөрмөгөн. Осы аралыкта жанармай менен газ багасы 300% кымбаттапты. Ягъни азыркы жол акы мөлчөрү тасмалдаушы компаниялардын шыгынын мүлдө жаппайтын көрүнөт. Сондуктан мамлекет бул салага соңгу 3 жылда 116 миллиард теңгеге жук субсидия бөлгөн. Ягъни жылына шамамен 38,5 миллиард теңгеден берип отурган. Ал сапар куну 20 теңгеге өссө, онда бил субсидия сомасын шамамен 10 миллиард теңгеге азайтууга болот экен. 17 жылдан бері қанып су ішпеген ауыл бар. Ал әкімдер уәдені үйіп төгөтті, істі бітірмей ауысып кете береді. Маңғыстау облысындағы Жармыш ауылын ауыз сумен қамтуға қазынадан 318 миллион теңге бөлініп қойған. Бірақ жұрт сол ақша құмға сіңген судай біреудің қалтасына сүңгіп кетті ме деп қауіптенеді. Әріптесім нәтижесі көрінбеген қаражаттың ізіне түсті. 17 жыл болды жүргенімізге біздің мына ауылдың ішінде. Бір тұтам су ішіп көрген жоқпыз әлі. Жерді қазат салат, тұрған шығарып кетті, қайтадан тұрмай салат. Жармыш ауылының аптап ыстықта қаталап шөлдеген тұрғындары ашулы. Өткені Маңғыстау ауданындағы елді мекенде ондаған жылдан бері ауыз су мәселесі шешілмей келеді. Мұнда қазір 2000-нан астам халық тұрады. Яғни шамамен 340 үй бар екен. 2019 жылы соның 4-тен біріне орталықтандырылған су құбыры жүргізілген. Ал қалған 250-ден астам отбасы суды коммуналдық кәсіпорыннан алып отыр. Компанияның су таситын 2 арнайы көлігі бар екен. Олар да жиі бұзылатын көрінеді. Ауылда адамға керекті, ең бірінші су адамға керекті, басқа да нәрселер, тұрмыстық қажетті нәрселер болмағандықтан ауылдың жастары жылдағысын жылда бірім қалаға көшіп атыр. Биыл да бірнеше отбасы қалаға көшіп кетті. Ауылдың әлеуметтік жағдайының нашарлығынан деп ойлаймын соның барлығы. Ашынған Мұхараның сөзінше аудан әкімдері жиі ауысады. Мұның зардабын халық тартып отыр. Себебі бірде бір басшы істі ақырына дейін жеткізбепті. Ұзын сөздің қысқасы, мемлекеттің қыруар қаржысы есебі жоқ жүргізіп отыр. Осыны тексеретін құзырлы мекемелер болса тексерсе келіп, антикоррупционный агенттік бар бізде облыс бойынша. Оларға да хаттар ұсынылған, бірақ олардан жауап жоқ ешқандай. Аудан әкімі орынбасарының айтуынша, жармыштықтарды сумен қамтуға бюджеттен 318 миллион теңге бөлінген. Тендерді Көлсай Строй деген компания жеңіп алып, қаржының 125 миллион теңгесін игеріпті. Енді ұзындығы 13 шақырым құбырдың құрылысын аяқтау тиіс. Сондай-ақ көлемі 1000 куб 2 резервуарды бұзып, үлкейтіп қайта салуда мердігердің мойнында екен. 4-5 айда осы шаруаларды тындырған соң тұрғындар тіршілік нәріне қарық болады дейді жауапты маман. Өткен жылы құзырлы органдар полностью тексерді, келіп турбасына қазып қарап та тексеріп, марксіне дейін қарап анализ жасады. Биыл жылдың аяғына дейін енді күні-түні контроль жасап отырып, осы жұмысты бітіреміз деген жоспарымыз бар. Кету керек болса кетеміз. Халық солай сұрап жатса, ешқандай да әкеміз жүріп кеткен кресло емес пе? Кету керек болса дайынмын. Алайда әкім қаралардан 20 жылға жуық құрғақ уәде естіп келген жұрт бұған сенбейді. Мәселе тез арада шешілмесе Астанаға барып жауапты министрлікке шағымданамыз дейді олар. Алпамыс Файзолла, Евразия бірінші арнасы. Тұңғыш президенттің ең алғашқы эксклюзивті көлігі сатылып жатыр. Құны 222 миллион теңге. Ерекше темір тұлпардың иесі Тараздың тұрғыны екен. Мерседес маркалы көлік Германиядағы зауытта арнай тапсырыспен жасалған. Хабарлама авторының айтуынша, бұл нағыз антиквариат, әрі тарих. Көлік анау-мынау емес, Калашников автоматымен снайперлердің мылтықтарынан атылған оққа төтеп бере алады екен. Осыған ұқсас Мерседес Грузияның экс-президенті Эдуард Шеварнадзенің өмірін сақтап қалған деседі. Біздің тілшілер мән-жайды анықтау үшін көлік иесінің өзіне хабарласып еді. Ол қандай да бір мәлімет беруден бас тартты. Тек машинаға қызығып, таңнан бері хабарласып жатқандар көп деп қысқа қайырды. Лагер деп кіресіз, концлагер екенін көресіз. Алматы облысында әлеуеті төмен отбасыларына арналған балалар лагерінен тағы шу шықты. Тау өтегіндегі демалыс орнында аядай бөлмеге 10-нан астам бүлдіршінді жатқызады, бәріне бір әжетхана. Ал ғимараттың өзі кеңес үкіметінен қалған құлаудың алдында тұр. Балалар ашпыз деп қайта-қайта үйдегілерден ақша сұрап, алып кетуін өтінген. Әйтпесе, 1430 балаға бюджеттен 130 миллион теңге бөлініпті. Бүгін біз лагер аумағын әрең кірдік. Тәрбиешілер бірінен соң бірі қаумалап, әріптесіме шабуыл жасады.
Аядай бөлме екі қабатты кереуеттерді үйіп қойған. Санасаң 17 балаға арналыпты. Бәріне бір әжетхана, ішінде ауа жоқ. Терезені қымтап, төсекті тіреп тастаған. Ғимараттың қабырғасы да еденде ағаш әбден ескірген. Түс қағаздарының түрі осы, тоқтың беті олашық. Кереуеттің сынған темірі жатыр. Лас. Әу бастанақ түсіргеніміз мұндағылардың ешқайсысына ұнамады. Біз тыңдамаған соң ақыры балалармен қорғануға кірісті. Балалар жиналыңыздаршы. Тәрбиешілер оқушыларды емес бізді қаумалап жүр. Асханасына кіріп едік, аспаз қолғапсыз етін турап жайбарақат отыр. Көп атанаға балалары ашпыз деп тамақ алдырып жүріпті. Тіпті ақылы буфетте бар екен, күніне ақша аударамыз дейді. Шағымы көп атаналарды ішке кіргізбеді, бірақ бәрі баласы үшін байбалам салды. Не үшін кірмей, мен баланың условиясын көрім керек қой. Қайда бала? Мен балам қайда? Қандай жерде жатыр? Қандай тамақ ішіп отыр? Мен балам күнде тамақ ақша сұрайды. Ол қайда? Мен кіремін. 4 сағат арпалысып әрең түсірілім жасағанда полицейлер де жетіп келді. Әрі қарай аттатпады. Бірақ сол уақыт ішінде 10 шақты отбасы қолхат жазып балаларын алып кетіп жатты. Көбісінің шауырған, құсқан. Мамасы айтқан екен, бар балаңды алып келе сал деп. Қайтамын деп жатыр екен деді, апайлары сөйлестім деді, білмеймін мен нақты жағын. Қазір балаңыздың іші ауырып жатыр. Құсам деді, бүгін таңда құсқан, кеше құсқан. Жоқ, ұнамайды бұл жерде условия жоқ, тіпті жаңа қарнымыз ашты дейді. Содан кейін тазалыққа шағымдан, тазалық жоқ. Сондықтан бүгін мен келіп отырмын, өз баламды алып кетуге келіп отырмын. Артынан Еңбекші Қазақ ауданының білім бөлімінен мамандар келіп еді, темір қақпаны құлыптап, оларды да әрі өткізбеді. Мен балалардың не үшін, қауіпсіздік үшін кіруім керекпін ғой. Ата-ана бар кеп тұр ғой енді. Жоқ, түсінемін. Білім бөлімі. Мені неге кіргізбейсіздер? Білім бөлімінің маманын. Біз қақпаның ішінде олар сыртында сұхбаттасуға мәжбүр болдық. Сөйтсе кәдімгі тендер арқылы аз қамтылған отбасының балаларына арналған 10 күндік демалыс лагері екен. Бюджеттен 130 миллион теңге бөлінген. Лагер Жамбыл ауданына қарасты Қарғал ауылында орналасқан. Ал оқушылар Еңбекші Қазақ ауданының тұрғындары. О баста тексеріп кеткенде білім бөлімі көрген, біле тұра оқушыларды тастап кеткен. Тазалыққа, содан кейін тамаққа. Содан кейін тағы да мен бұл жерден ешқандай нені көрмедім. Іс шара дейді ғой, мысалы, балаларға көрсетілетін, мысалы, көңіл көтеретін дейді ғой. Оның бәрі түзеледі. Енді органдардан да ескерту айтылды. Сіз барлығына қазірше біз тексеріп кеткеннен кейін сіз тексере алмайсыз деп. Прокуратура ма, жоқ, полиция ма? Прокуратура. Жоғарғы орган. Жоғары орган деп отырғаны прокуратура. Олар тексерді, олқылық жетіп артылады деді. Ал лагерь директоры сол бойы тілдесуге келмеді. Міндетін атқарушы жартып ештеңе айта алмады. Тіпті бір топта қанша бала, қанша тәрбиеші екенін де білмейді. 400-ден аса бала жатыр. Маған берілген информация сол. Оларды санау керек. Қалай санау керек? Әр отрядта 2 вазатыдан жұмыс жасап жатыр. 1 воспитательден жұмыс жасап жатыр болды. Қанша группа бар онда? Артық сұраққа мен жауап бере алмаймын. Лагердің кеңес кезінен қалғаны анық көрініп тұр. Ауласы кең, тек оңды солды шашылған нысан көп. Олардың да іші жайрап жатыр осылай. Балалар қауіпсіздігін ешкім қадағалап жатқан жоқ. Гүлназия Мерханқызы, Максим Шулепов, Еуразия бірінші арнасы, Алматы облысынан. Субұрқақ суға түсіп қоқыс тастайтын жер емес. Қостанайда бұдан 2 апта бұрын пайдалануға берілген фонтан толып бітеліп қалды. Балаларды қойып ересектердің өзі тазалық сақтамаған, ішінен түрлі заттар, бос бөтелкелер, памперстерге дейін шыққан. Бұл сомдық әкімдіктегілерге де жетіп, жергілікті атқамінерлер енді оны уақытша жауып тазартып жөндемек. По видеонаблюдению. Субұрқақтың жанына бейне бақылау қойылды. Тәртіп бұзғандарға ескерту жасалып, тұрғындарға түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Егер азаматтар тарапынан шектен шыққан құқық бұзушылық әрекеттер болса, заңмен жауап береді. Басқа амалымыз жоқ. Жер жаһанға әйгілі әнші Димаш Құдайберген Абайдың туған күні қарсаңында ақын поэзиясына арналған челлендж бастады. Ол ғұламаның ғылым таппай мақтанба деген өлеңін жатқа оқыды. Бұл челленджді әлемдегі барлық жанкүйерлеріме және өнердегі әріптестеріме жолдағым келеді. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай деп түйіндеді сөзін Димаш. Айта кетейін, 2020 жылдан бері елімізде Абай күні аталып келеді. Бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол. Адам болам десеңіз, тілеуің өмірің алдында, оған қайғы жүрсеңіз, өсек, өтірік мақтаншақ, еріншек бекер мал шашпақ, біз дұшпанбыз білсеңіз. Талап еңбек терең ой, қанағат рақым ойлап қой, біз асылыңыз көнсеңіз.
10 минутта 3 гол соғып жеңіске жетті. Испанияның Барселона клубы қатарынан 11 жыл Гампер кубогының жеңімпазы атанды. Enzo Fati para ganarlo. Enzo Fati! Каталондықтар ағылшындық Тоттенхэмді 4-2 есебімен ұтып, қоржынына тағы бір жүлдемен толықтырды. Барселона өз футбол тарихында бұл трофейді 46-шы рет алып жатыр. Бірақ бұл жолы командаға жеңіс оңай келе қойған жоқ. Әу баста 2-1 есебімен ұтылып, жанкүйерлерін әбден уайымдатқан команда тек соңғы 10 минутта ғана 3 гол салып, қарсыласын шаңғап тұрды. Айта кетейін, Гампер кубогы халықаралық бір күндік турнир. Бұл жарыс Барселонаның бұрынғы президенті әрі ойыншысы швейцариялық спортшы Жуан Гампердің құрметіне орай жыл сайын ұйымдастырылады. Бүгінгі осы ардақтағайын арнамыздан алыстап ақпараттардан қалыс қап жүрмеңіздер. Дидарласқанша.